Серб тілін үйренеміз. Сабақтың тақырыбы ас үйді сақтау. Požuda za hranju. Азық-түлік контейнері. Kutice za ruok. Түскі ас қорабы. Kisa za hranju. Азық-түлік пакеті. Kisa za zamrziva. Мұздатқыш пакеті. Plastina foliage. Тағам пленкасы. Aluminijumska foliage. Алюминий фольгасы. Ostava. Қойма. Kuinski ormary. Ас үй шкафы. Kuinska fielka. Ас үй тартпасы. Kuinska polika. Ас үй сөресі. Polika zazane. Дәмдеуіш сөресі. Tipolchka za kisu. Пакет қысқышы. Detergent za suduv. Ыдыс жуу сұйықтығы. Detergent za meni za suduv. Ыдыс жуғыш машинаға арналған құрал. Mena za suduv. Ыдыс жуғыш машина. Sunar za suduv. Ыдысқа арналған губка. Eka za suduv. Ыдыс щеткасы. Eka za ribanj. Тазалау щеткасы. Eka za ribanj. Қырғыш губка. Stalik za suduv. Ыдыс кептіргіш. Kuinska sudopera. Ас үй раковинасы. Sidoltka za sudoperu. Раковина сүзгісі. Patperni abras. Қағаз сүлгі. Kirpa za yenj. Тазалау шүберегі. Vlain maramais za yenj. Тазалау майлықтары. Spridge za yenj. Тазалау спрейі. Boka sa resprivem. Бүріккіш бөтелке. Gumin rukavais. Резеңке қолғап. Kanta za smi. Қоқыс шелегі. Kisa za smi. Қоқыс пакеті. Kanta za recyclo. Қайта өңдеу жәшігі. Kanta za compost. Компост жәшігі. Metla.
Сыпырғыш. Lopatica. Қалақ. Kirpazapod. Еден шүберегі. Pojuda zahranyu. Eka zaribanj. Kutija zaruak. Бұл сөздерді мәңгі есте сақтағыңыз келе ме? Flashcards Luna.com сайтына өтіп, осы және басқа да мыңдаған жинақтарды мүлдем тегін жаттықтырыңыз. Сілтеме сипаттамада.